Саламатсыздар ма студенттер, компьютерлік желілер пәні бойынша бүгінгі екінші дәрісіміздің тақырыбы желілер архитектурасы мен топологиясы. Дәрісте желілер архитектурасы мен желі топологиясына қысқаша анықтамалар мен түсініктер беріп өтеміз. Желі архитектурасы дегеніміз жалпы архитектура бұл желідегі жұмыс станциясының өзара әрекеттесу функциясын құрылымын және өзара байланысын анықтайтын концепция болып табылады. Ол желінің техникалық және программалық жабдықтарының логикалық, функционалдық және физикалық ұйымдастыруларын қарастырады. Архитектура желі элементтерінің аппараттық және программалық қамсыздандыру жабдығы мен құру принципін анықтайды. Қазіргі уақытта архитектураның негізгі үш түрі бар. Бірінші – терминал, яғни бұл бас компьютер. Екінші – бір рангты архитектура, үшінші – клиент-серверлі архитектура. Бас компьютер архитектурасы бұл терминал. Бұл архитектура бір немесе топ компьютердегі мәліметтердің барлық өңделуі басты компьютерлермен жүзеге асырылатын аппараттық желінің концепциясы болып табылады. Бұл архитектура екі түрлі құрылғыға, бұл архитектурада екі түрлі құрылғы қарастырылған. Біріншісі бас компьютер, яғни мұнда мәліметтерді сақтау және өңдеу жүзеге асырылады. Екінші терминалдар. Терминалдарда тапсырмаларды орындау мен нәтижелерді алу үшін мәліметтерді енгізетін, тапсырмаларды орындайтын және сеанстарды ұйымдастыратын командаларды басты компьютерге жіберу үшін қолданылады. Бір рангтық архитектурада барлық жүйе бойынша оның ресурстары біркелкі орналасатын, барлық жүйе бірдей құқылы ақпараттық желінің концепциясы. Бір рангты желілердің төмендегідей ерекшеліктері бар. Соларды атап өтейік. Бірінші, оларды қондыру әрі желіге баптау өте жеңіл. Екінші, жеке дербес компьютерден бөлінген серверге байланысты емес, яғни серверге тәуелді болмайды. Үшінші, пайдаланушылар өз ресурстарын бақылай алады. Төртінші, пайдаланушылар өз ресурстарын бақылай отырып, бағасы төмен және жеңіл сервистерді қолданылады. Келесі оның тағы да бір ерекшеліктері өте аз құрылғылар мен бағдарламалық жабдықтар қолданылады. Әкімшілік администраторды қажет етпейді. Сосын тағы бір маңызды ерекшеліктерінің бірі болып, саны 10-нан аспайтын пайдаланушылар көлемінде желілер үшін жұмыс істейді. Клиент-сервер архитектурасында бұл архитектура негізінде ресурстардың негізгі бөлімі өз клиенттеріне қызмет көрсетуші серверлерде орналасқан ақпараттық желілердің тұжырымдамасы. Берілген архитектура сервер және клиент серверінен клиент сөзінен тұрады. Өзінің атауы айтып тұрғандай клиент сервер архитектурасы деп аталады. Сервер ұғымына қысқаша тоқталып кететін болсақ, сервер дегеніміз сұраныстары бойынша басқа желі объектілеріне сервис қамтамасыз ететін объект. Сервис ол қызмет, клиенттерге қызмет көрсетуші процесс. Белгілі бір операциялардың көмегімен немесе амалдардың көмегі арқылы сервисті қызметті шақыратын процесс клиент деп аталады. Ол бағдарлама немесе қолданушы бола алады. Желіде айрықша файлдық сервер мен жеке дербес компьютерде серверлік желілік операциялық жүйе қондырылады. Бұл дербес компьютерді серверге айналдыруға мүмкіндік береді. Қазіргі таңда кеңінен таралған желілік операциялық жүйелер төменде көрсетілген. Біріншісі NetWare, Windows, Unix және Linux. Қазіргі кездегі клиент-сервер архитектурасындағы осы негізгі төрт топ аса маңызды болып есептелінеді. Клиент-сервер архитектура желісінің төмендегідей ерекшеліктерін атап өтейік. Бірінші, көп мөлшерде жұмыс станциялар бар желілерді ұйымдастыруға мүмкіндік береді.
қолданушылардың тіркелу жазбаларын, қауіпсіздік және рұқсат алушылықты орталықтандыратын басқаруды қамтамасыз етеді. Бұл желілік администраторлауды немесе әкімшілік етуді жеңілдетеді. Желілік ресурстарға тиімді ену рұқсаты бар. Құқығы бар қолданушыға желіге кіру және барлық ресурстарға ену рұқсатын алу үшін бір ғана құпия сөз қажет болады. Клиент сервер архитектурасының ерекшелігімен қатар оның кемшіліктерін де атап кетуге болады. Сервердің қателігін желіні жұмыс жасауға қабілетсіз етеді, желілік ресурстардың жоғалуын тудырады. Сонымен қатар желілік жабдықтардың бұл жерде бағасы жоғарылау. Желілік архитектурасын таңдау желіні анықтамасына, жұмыс жасау станциясының санына және ондағы орындайтын әрекеттерге тікелей байланысты. Бір рангты желіні қолдануға, егер қолданушылардың саны 10-нан аспаған жағдайда, барлық дербес компьютерлер бір-біріне жақын орналасқан жағдайда, және кішігірім қаражаттық мүмкіндіктерді орындай алады. Мәліметтер базасының қызметі, факс, сервер сияқты арнайы сервердің қажеттілігі болмаған жағдайда осы бір рангты желіні қолдануға болады. Клиент серверді егер клиент пайдаланады, егер ол қолданушылар саны 10-нан асқан жағдайда, орталықтандырған басқарушысы қауіпсіздік және ресурстарды басқару немесе қордың көшірмесі талап етілген жағдайда және арнайы сервер қажет болған жағдайда. Дәрісіміздің екінші тақырыбына өтейік. Бұл желі топологиясы туралы кішкене ақпараттар береміз. Топология ұғымына алдымен біздер анықтама беру өтейік. Топология дегеніміз бұл жұмыс станциясының қайсысы бір-бірімен байланыса алатынын көрсететін жүйедегі физикалық біріктірудің сипаттамасы. Жұмыс станцияларын қолданудың сенімділігін және жұмысқа қабілеттілігін, өнімділігін, сондай ақ файлдық серверге қатынау уақытын топология түрлерімен анықтауға болады. Желінің топологиясына байланысты белгілі бір ену тәсілі пайдаланылады. Топология – бұл желідегі компьютерлерді біріктіру әдісі. Топология түрі файлдық сервермен байланысу уақытының тиімді болатын жұмыс станцияларының жұмыс істеуінің сенімділігін, құндылығын, бағасын және қауіпсіздігін анықтайды. Локалды есептеуіш желілерінде екі негізгі топологиялық класы бар. Бұл кеңінен хабарлайтын және сатылы. Кеңінен хабарлайтын топологияда дербес компьютерлер қабылдай алатын сигналдар жіберіледі. Оларға жалпы шина, ағаш тәрізді, жұлдыз тәрізді топологияны жатқызуға болады. Келесі, сатылы топологияда ақпарат тек қана бір дербес компьютерге ғана жіберіледі. Мысалы, еркін, сақина, шынжыр тәрізді қосылған топологияларды атауға болады. Тиімді топологияны таңдау үшін алдымен кішігірім үш мақсат қоюға болады. Бірінші, мәліметті жіберуде балама маршрутизациясы немесе бағыттаушы және барынша сенімді қамтамасыз ету мүмкіндігі болу керек. Екінші, мәліметтер блогын жіберуде тиімді бағыттаушы таңдау. Үшінші, қолайлы жауапты уақытын және қажетті өткізу қабілетін ұсыну мақсаттарын орындай алатын жағдайда ғана осы сатылы топологияны ұсынуға болады. Желінің нақты түрін таңдау кезінде оның топологиясын ескере өте маңызды. Базалық топологиялар класына шина тәрізді, жұлдыз тәрізді және сақина тәрізді топологияларды енгіземіз. Шина тәрізді желілер бір жүйенің бойында жатады. На суретте көрсетілгендей, кабель бір компьютерден шығып келесі компьютерге, одан әрі тағы да келесіне жалғасып жіктеледі. Егер магистралдағы соңғы компьютерді бірінші компьютермен байланыстырса,
топологиясы сақина тәрізді желі пайда болады. Бұл жерде сақина тәрізді желінің суреті беленген құрылымдық схемасы белгіленген. Енді осы аталған тақырыптарда келтірілген мәліметтерге байланысты дәріс соңында сіздерге кезекті бекіту сұрақтарын ұсынамыз. Бірінші, архитектура дегеніміз не? Екінші, архитектура түрлері. Үшінші, топология дегеніміз не? Төртінші, топология түрлерін атаңыз. Бесінші, желілік ресурстарды тиімді ену ұғымын түсіндіріңіз. Сонымен қатар, әдеттегідей әдебиеттер тізімі келтірілген. Назарларыңызға рахмет, дәрісіміз аяқталды.